Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Иско. Қалайсыздар, достар? Жағдайларыңыз қалай? Давайте, достар, тез тез 200 подписчикке жеткізсек. Айтпақшы, достар, бүгін не түсіреміз деп ойласаңдар, сіздерге қызық болып тұрған шығар. Бүгін мен паркур өтетін боламын. Бұл деген кәдімгі үлкен қала ғой, короче, үлкен емес енді, шілей қатты үлкен емес. Короче, қазір көрсетемін. Міне, қараңдар, міне, осындай қала. Мынаны, походу, мына үстіге дейін шығу керекпіз, короче, өту керекпіз. Мына қалалардың үстіне былай да былай секіру керекпіз. Сосын, достар, мынандай заттар бар екен: снежок, эндер жемчуг. Мынау қиын, қиын болып жатқанда эндер жемчуг дегенді пайдаланамыз. Пузырик опыта деген бар екен, сондайлар бар, достар, көмектесуге бізге қиын болып жатса. Так, достар, енді бірінші басын, енді ең басын мына жақтан басында кіргенде мен сразу білген едім. Қараңыздар, достар, мынаған секіріп, мынаған, мынаған секіріп, мынадан былай былай шығу керек. Сосын ол жаққа шыққан соң қазір көрсетейін. Ойбай, қайдамын мен? Ойбай, жүрейінші, кеттік. Міне, мынау жаңағы біздің шық. Міне, біз ана үстіне шығамыз ғой, мысалы, жаңағы мына екінші этаждан шығамыз. Сосын ана жерде бір нәрсе болу керек ау деймін да, или жоқ па, не ештеңе. Короче, мына жақтан ба, білмеймін, әйтеуір мынаған секіру керекпіз ба, мына бір затқа, түсінбедім, достар. Короче, басын дұрыстап түсініп алу керек. Сондықтан, достар, бәрін видеоны жылжытып, екі икске қоймай отырып, теп тез, теп тез емес енді, олай қарап отырмай ақ қояйық, бәрін до конца дұрыстап қарайық. Достар, мен енді түсінбей тұрғаным, мына жаққа біз қалай шығамыз? Шыға алмаймыз ол жаққа. Ойбай, ойбай, аяғым, күйдім ғой, басқа күйдім. Мына қараңдар, достар, мына жерде бір нәрсе тұр, қараңдар. Бірақ бұл не істеймін мен, не қыламын, бұл қалай шығамын мен? Мына үстіне мініп тұрамын ғой, тек міне алмаймын да. Ол маған, достар, мына жасыл, мына изумрудқа бір нәрсе қылып бүйтіп міну керек. Давайте, достар, мына эндер жемчуг дегенді қолданайық, енді қиын болып тұр. Оп, қайдам? О, міне, шықтым, достар. Бұл, айтпақшы, бұл андай бесконечный, короче. Міне, көрдіңдер ма, ана жақта қиын ғой былай міну. Сондықтан былай қаратай мініп, эндер жемчугті пайдаланғаным бар. Енді ары қаратай жай өтемін деп ойлаймын. Давайте, достар, қайтадан мына жаққа өтейік. Достар, реально өздеріңіз көріңіздерші, өтіп қиын мына жер. О, о, давай, давай, ана жаққа секіру керек дұрыстап, не жинап, скорость. О, болды, жеттім. Не ма, достар, шақ жеткенсің ғой. Енді мына жерден былай шығуым керекпін. Оп, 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 о, достар, ойбай, ойбу, құладым, достар. Ойбу, одан сайын құлап қалдым. Басым істемейді, неге бүйттім десеңші, камераны өзгерттім. Ладно, қойшы. Оп, осылай өте берейік. От первого лица. Ой, ешегімнің басы. Осылай өтіп алайық. Ту, достар, нервыға тиді вообще, жыныма тиді. Уф, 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 жайлап, жайлап. Оп, ой, достар, короче, ше, мен мынаған жыным келіп тұр. Қиын мына жаққа өту, сондықтан бүйте саламын, достар. Оп, ой, достар, олай болмайды, мына жаққа қайтадан түсеміз, әйтпесе қатты андай читерство болып кетеді. Өзім өтуім керекпін жартысын, эндер жемчугті қолдана бермей. Ой, достар, қиын екен ше, нервыма тиіп отыр мынау лестницалар. Оп, о, достар, достар, давайте, достар, лайк басайық. Былай мына жаққа міне алмаймын мен, өйткені анаған түсуім керекпін. Ал ол жаққа, уф, сіздердің қолдауларыңыз керек. Уф, ема, достар, шақ секірдім. Так, татыр, секіргенде секірдім ғой, қалай ұрамын? А, міне, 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 и міне, міне дегенде, міне, мына қалай шығамын? Құлап кетпейінші әйтеуір. Басынан бастауға желание жоқ. Ей, секірмей қала береді емес. Оп. Әні жас жаңғырос. Әйде. Давайте, достар. Осылай өту керек енді, походу. Қалай өтеміз басқа? Бүйтіп, жан-жағынан бүйтіп айналып, все. Оппо, достар, міне өттік. А, түсіндім, көрдіңіздер ме? Айттым ғой, достар. Былай қарата өту керек деп. Так, енді мына жақтан бүйтіп ускорение алып, мынаған секіру керек, походу. Достар, жігітше айтамын мен, бұны әлі бірінші рет көріп тұрмын. Өтіріксе өттім деген ондай болмасын. Мен енді ғана бастап отырмын, сіздерді алдамаймын ғой. Давай, кеттік. 1, 2, 3. Уф, ема. Ух, екінші мына жаққа өттік, жаңа көк бір нәрсе шықты, көрдіңіздер ма, достар? Опа, кеттік ал. Мына жақта қалай өту керек? Мына жақта бір нәрсе бар ма шығатын? Бұл жақта жоқ ау деймін, достар. Мына жаққа өтейік. Міне паркур, міне паркур. Енді қалай өтеміз бұл жақта? Мынаған өту керекпіз ба, тұр. Мынаған қалай өтеміз? Оп. Жоқ, ей. Өту керек мынаны бір нәрсе қылып. А, міне тұр ғой, достар, міне мына нақты. Ход тұр, походу. Бірақ ол жаққа мен қалай шығамын мысалы? Деймін да, ей. Тұр. Достар, болмайды мынау, қалай шығамын мен? Мә, шамалы картаны да істегенде ойланбай ма? Қалай шығамын мен мына жаққа мысалы? Мына жақтан бір нәрсе алып секіремін ба бүйтіп? Оп, ойбу, черт. Мә, қаз ғой мына. Қалай шығамын мен? Мына жаққа шығу керек, походу. Мынаған, мына жаққа былай шығу керек, көрдіңдер ма? Мына жақпен бүйтіп, бүйтіп жүресіңдер де, бүйтіп, бүйтіп, сосын барып мына жаққа шығу керек. Мен енді мынаған қалай шығамын? Сондай ой болып тұр да менде. Бүйтіп көрейік манағыдай. Ей, мына жаққа неге секірдім? Мен мына жаққа секірдім. Так. Давай, давай, дұрыстап. Былай тұрамыз, қараңдар. Оп, о, достар, дұрыс таптым, дұрыс таптым. Давайте, достар, енді ары қаратай. Ары қаратай өтейік енді. Кеттік, 1, 3. Оп, оп, ема, достар, өттік, өттік. Құдайға шүкір. Все, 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 давай, давай. Оп, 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 ема, достар, өттім. Ә, өттім деймін, әлі өткен жоқпын. Оп. Мына жаққа тұрамыз да. Тұр. Мына жаққа тұрамыз да. 1, 2, 3. Оп, давай, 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 достар. Ема, өттік. Кайф. Мынау не? Походу, мынаған есікке түсу керекпіз. Оп, міне түстік. Міне жас жаңғырос. Оп, міне жас жаңғырос. Жоқ, достар. Жыныма тиді. Жоқ, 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 достар, мен былай кетірмеймін мен мынаны. Мен мына жерден тыпы жасаймын қайтадан. Ой, болмайды, мен босқа. Ойбай, жоқ, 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 бұл жаққа емес, достар. Уф, қайдам? Мә, достар, не болып кетті мынау? Мынау не болып кетті, достар? Қай жақтан шықтым мен енді, достар? Қағаз ба, натуре? Жоқ, достар, бұлай болмайды. Тым сындыра алмаймын, достар, мына жақта қалып қойдым. Подарок саған енді. Есет ал. Сол енді отыруым керек еді тыныш. Ойбай, достар, ё-моё, не болып кетті? Достар, бұлай болмайды, короче. Мен артқа қайттан қайтам. Мен честный игрокпын, қайттан артқа қайтам. Бірақ мен мына жақта маған екінші этажға шығу керек. Сондықтан эндерді қайттан пайдаланамыз. Достар, жаңа непонятно болып кетті. Түсінбей қалдым. Ойбай, әне қайттан мынандай жарларға кіріп кетіп отырмын. Кетті екен. Мә, ана жердің бәрін өту керек па? А, жоқ, короче, достар, өтпеймін мен қайттан. Мына жаққа ту, достар, ой, болмайды ғой. Ана, достар, қайтадан не істеп кеттік? Мәш, жыныма тиіп отыр. Мына жерде эндер жемчуг лақтырайық енді. Кеттік енді, достар, қайтадан ана жаққа секіреміз. Хпымды да бос қалды. Мә, апай, апай деп, достар, апай деп кеттім, кешіріңіздер. Так, мына жаққа дұрыстап қайтадан өтемін енді. Вот, уф. Так, достар, болды енді, дұрыстап өту керек. Бір мына жаққа міне алмадым ғой, нервыға тиіп бір. Мына жаққа өтейінші хотя бы. О, все, достар. Ой, болмайды ол. Қалай қалай ол, а? Ей, десең. Так. А, достар, жыныма тиді. Жоқ, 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 мен қайтадан ту, уф, ема, шықтым. Қайтадан шығып кеттім ба? Ей, мә, достар, қайтадан баста дейді. Эндер жемчугпен көп жасап кеттім дей ма? Е, бәрібір маған. Қайтадан жасаймын. Ой, достар, просто болмайды ғой. Қалай, қалай өтесің мына жақтан, мысалы, өзің, сіздер де өте аласыздар ма, достар? Қиын ғой өту деген. Босқа затты қайтадан өтесің деп маған артқа қайтарып жүрді. Достар, короче, ана жаққа жеткенде уже видео көп болып кетті. Мен жартысын өткенде сіздерге қайтадан қосамын видеоны. Оп, болды, достар. Қараңыздар, достар, короче. Мен деген шақ деп, короче, мына көктің үстіне міндім, короче, достар. Қанша попытка болды. Так, енді, достар, маған мынаны міну керек. Серый зданияға міне, міне, бір здание өтіп кеттім ана жақта ең бірінші видео басында. Айтпақшы, достар, міне уже 12 минут болыпты мен видео түсіріп жатқаныма. Қазір мен уже видеоны да тоқтатуым керек, өткен сағат. Видео ұзақ болып бара жатыр. Оп. Так, достар, короче, мен жаңа түсіндім қалай істеу керек екенін. Ана жақта тұрдым ғой. Мына жаққа кіреді екенбіз. Мен жаңа мына телепортпен, мына эндер жемчугпен шақ дегенде өттім, короче. Мына жақта тағы да паркур күтіп тұр екен, мына қара. Мына жақта, достар, ұзақ. Осы паркурды өткен соң видеоны аяқтайтын шығармын, өйткені видео кім ұзақ болып жатыр. Оп. Ема, осы, достар, мен лестницаны жақсы көрмеймін ше. Қиын. Просто. Йо, құладым ане қайтадан, достар. Өте қиын, сіздер өтіп көрмеген соң. Если что, нені, мына нені, қала, паркурды до конца өткен соң көрсетемін ғой дұрыстап деген. Ей, енді қаяққа өтеміз, достар? Ей, қаяққа өтеміз енді? Ә, міне, достар, тұр ғой. Мынаған мінеміз, сосын мынаған мінеміз, походу. Сосын, сосын татырмыз. Жоқ, жоқ, достар, ол бұлай емес, мына. Қалай өтеді ол? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я подарю все цветы деп өлең айтып отырсаң, е? Мына өтуім керек, мына мінуім керек, короче. Оп, ойбой, достар, құлап қалдым. Давай, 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 до конца, до конца дұрыстап. Уф, 1, 2, 3. Ойбой, достар, қайтадан құладым. Қиын екен ше бір. Бір жүргенімен қиын екен бір. Достар, короче, мен маған нервім жетпейді ка. Қайнап кетемін мен қазір ше. Так и бірақ нервім қалды десейші. Реально, достар, мынау қиын деген. Өздеріңіз өтіп көрсеңіздер, жанып кетесіздер ғой мынаны өтемін деген ше. Достар, дұрыс ойнамағанмын, кешіріңдер. Бірақ мен мына бір неден қайтадан тыпы жасаймын мына жерде. Все. Бұл, достар, енді тыпы жасамауға тырысам. Бірақ мынаған міну деген енді. Оп, уф, уф, достар, ема, қалай мына жақтан мына жаққа міндім? Ема, енді ана жақтан мына жаққа міну керек. Ема, достар, міндім. Міндім, ема. Жәміл ханым, топ, Жәміл ханым, ес десең. Так, достар, ема, шағып өткенсің ғой оны. А-а-а! Достар, жыныма тиіп отыр. Қай жаққа түсіп кеттім мен? Молодец, молодец. Ишак бас. Мә, достар, жыныма тиіп мына. Мына жақтан қайттан тыпы жасаймын. О, черт. Қайттан сол жерге түскенбіз. Былай болмайды мына. Мына жаққа түсуім керекпін мен. Мына терезеге мінемін. Болмайды, достар, ойнамаймын мен былай. Нечестно. Қиын, достар, мына өздеріңіз өтіп көріңіздерші, достар, қайнап отырмын. Все, все, достар, енді. Оп. Мә, қолданбай қояйын деп едім ше. Енді жемчуг та. Бұл, достар, мен мынандай лестницалардан өтпеймін, достар, менің нервім қанайды. Бұндайлардан өтпеймін мен. Просто мен бұндайлардан бүйтіп өтіп кетемін. Мына енді жемчугпен рахат екен. Оп. Жоқ, жоқ, достар, өліп қаламын қазір. Уф, уф, ема, достар, бір ақ хпым қалды. Еще басым мына жаққа түсіп тұр мына. Уф, ема, достар, бір ақ хпым қалды. Қайдамын мен? Қаяқтамын мен, достар? Қайдамын мен? Қаяқтамын, достар, мен? Қайда жүрмін мен? Нәш, достар, қаяққа түсіп кеттім мен? Блин. Қайдамын мен? Қаяққа түсуім керекпін мен? Явно бір жаққа кетіп қалдым. А, серийда жүр екенмін ғой, серийда жүрмін мен әлі. Достар, қазір мен нем? Мына хпым бітсе бітті мен. О, достар, бітті мен. Болды, ойнамаймын. Қайда еді мана тесік, достар? Міне салам маған бәрі, достар. Өткен, сіздер бұны өтпеген соң, достар, қиын. Бұл, достар, міне мына жер жаңағы өтіп жатқан. Әне, достар, өлдім. Достар, өлдім. Ё-моё, қандай қиын мынау. Ишак жыныма тиіп отыр, достар. Достар, осымен видеоны аяқтаймын мен, короче. Сіздермен болған мен Иско. Келесі видеода дұрыстап ойнайтын боламын. Келесіде жалғастыратын боламын. Сау болыңыздар.